Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Күн құрт суытқалы көмір бағасы шарықтай түсті. Шұбаркөл көмірінің бір тоннасы былтыр 9 мың болса, биыл 10 мың теңгеден де асады. Не себептен, тілшіміз Мақсұт Айтжанов анықтап көрді. Қазан айының алғашқы 10 күндігінің өзінде өңірімізде күн күрт суытып, кейбір үйлер от жағуға көшті. Осы бір тұста көмірге деген сұраныс артып қатты отынында. Құны бір шарықтады, оны басқамен бірге көпбалалы отбасы Әбдірахмановтар шаңырағы да сезінді. Бес бірдей баласы бар, ана кенжелері кішкентай болған соң үйді жылы ұстауымыз керек дейді. Бірақ бағасы қымбаттаған соң көмірді үнемдеп жағуға тура келетінін айтады. Бес бала шағам бар, күйім жұмыс істемейді, өзім жұмыссызбын. Мына бүгіне бастап көмір жағып жатырмыз. Көмір қымбат болып жатыр. Былтыр 9800 нәрсе, биыл 10000-нан асып жатыр. 4 тонна түсірсең 45-50 мың кетеді. Мына 4 тонна жетпейді бізге бір қысқа. Шымкентте көмір саудасымен айналысатын бас аяғы 10-нан астам торап бар. Бүгінде барлығында көмір саудасы қызып тұр. Кезек күткен көлік көбінде кездеседі. Ал мынау қаладағы көмір сататын ең үлкен орталықтың бірі. BPM жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне қарайды. Көмірдің бағасы мен сапасы, жеткізілуі мен сатылуы жайында білмек болып, осында бас сұқтық. Мұндағылардың айтуынша, қатты отын орығы жеткілікті. Қоймада қазір 90 мың тонна көмір бар, сапасына қарай бағасы да әртүрлі. 8700 теңгеден басталып, 11900 теңгеге дейін. Бізге мына темір жолман келген бағалары жылдағыдан қарағанда биыл 15-20% көтеріліп тұр. Енді бұл жаңағы транспортировкаға байланысты. 8700-ден бар, 9000-нан бар, 9500-нан бар, 10-ға дейін көтеріледі. Оннан кейін барып, егер халық мына жерден тазасын алам дейтін болса, енді ол кішкене затратасы жоғарылау, сол 11900-ге дейін шығады. Көмірге деген сұраныстың артуынан арадағы алыпсатарлардың да саудасы қызып тұр қазір. Бір қолдан екіншісіне жеткенше көмірдің бағасы тағы шарықтайды. Мәселен, ауыл-ауылға көмір жеткізіп сататын Бақытжанның айтуынша, жол ұзақтығына қарай қатты отынның әр тоннасына 2-3 мың теңгеге қымбаттайтын көрінеді. Қазіргі таңда көмірге сұраныс өте жоғары. Сезон осы халықтың көңілінен шығып көмір тасып жатырмыз. Айтқан жеріне қарай жеткізіп беріп жатырмыз. Қанша болады мәселен, жаңа қымбатқа барғанша? 15 мыңдай болады. Қылышын сүйретіп қыс келеді. Осыны ескерсе көмірге деген сұраныстың тағы артатыны даусыз. Қатты отын қоры жеткілікті. Енді тек баға тағы шарықтамаса игі. Мақсұт Айтжанов, Бақыт Байларов, оңтүстік ақпарат.